Бауырыңыздың Зүлфия апайдың ішетінін білесіз ғой, иә? Маған жеткен ақпарат бойынша балалардың пенсионныйлары түскен кезде 5-нен бастап 10-на дейін ішетті. Дәрі берді дей ма? Иә, дәрі беріп, ішпеймін деген байлап қойды. Кімге дәрі беріпті? Құндызға берді. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Құндыздың қол аяғын байлап, аузын скотчтап тастаған кім? Ол мына Зүлфия ханым болуы мүмкін бе? Қазір осыған қайтадан оралатын боламыз. Бірден айта кетейін. Бұл Зүлфия ханымды білесіздер, Құндыздан, Назгүлден бөлек басқа да жандарға қамқор болып отқан кісі. Жаңағыдай ата-анасынан айырылған жетім жесірлерге қамқор болып, үйіне әкеп бағып отқан кісі да, былай ашығын айтқанда. Сонда қараңыздар, Құндыз бен Назгүлден бөлек басқа кішкентай балдары бар, өз баласындай қарап отқан. Жаңа балдарды білесіздер, мемлекет тарапынан жәрдемақы бөлінеді ол кісілерге. 18-ге толғанша, кәмелет жасына толғанша ақша бөлінеді ғой. Сол ақшаға мына Зүлфия ханым арақ ішеді екен дейтін ақпарат айтты. Кім айтты дейсіңдер ғой? Руслан Өтепбай айтты. Ал керек болса. Қайдағы біреу айтса мейлі ғой. Қайдағы біреу айтса мейлі да. Руслан Өтепбай айтып отыр да. Енді Руслан Өтепбай білесіздер, мықты журналист. Мен ойлаймын да, бұл кісі мына Зүлфияны жақсы білетін, бұның айналасындағы адамдардан бұндай ақпарат келмесе, бұны ашып айтпайтын еді деп ойлаймын өз басым. Жаңағы Зүлфия балдардың ақшасына арақ ішіп тастайды деген әңгімен. Вот. Қараңыздар, Зүлфия Қазақстанның арғы басында, Таразда да, мен мына жақта. Мен Зүлфияны білмеймін, аралас көрмеймін. Мен айтсам Русланға, осылай Руслан, мына Зүлфия балдардың ақшасын алып арақ ішеді десем, онда Руслан айтады, сен жындысың ба, сен мынаны білмейсің, сен айдаладасың, мына Зүлфия айдалады, үйтіп өтірік жала жаппа деп сенбейтін еді жаңа әңгімеге. Сонда жаңағы ақпарат Зүлфия балдардың ақшасына арақ ішіп тастайды деген әңгіме Зүлфияның қасындағы адамдардан, болмаса Русланның сенімді адамдарына жеткен болып тұр да бұл әңгіме. Құдай сақтасын, анализ деген кезде мен жағам тастадым. Енді жаңағы әңгімеге оралайық. Құндыздың қол аяғын байлап, аузын скотчтап тастаған кім? Құндыз өзі айтып отыр. Зүлфия дейді, мама дейді. Ал керек болса. Бірақ мына назар аударыңыздар. Құндыз айтып отыр да, бірде былай айтады. Мама дейді, яғни Зүлфия дейді, қол аяғын байлап тастаған. Бірде былай айтады. Зүлфия емес, Зүлфия біреулерге осылай жасады дейді. Мына Құндыздың қол аяғын байлаңдар деп. Ал керек болса. Енді мына Зүлфия ханымды жаңағыдай жаман қараламайын да мен, плюс кішкене жақсы ойлап көрейік та, былай болуы мүмкін да. Құндыздың өзі айтып отыр. Жаңа мама дейді, Зүлфия дейді, маған дәрі береді дейді. Андағы дәріні ішпеймен, маманы ұрам дейді. Содан осылай болды деп отыр да жағы. Сонда былай болуы мүмкін, мына қыздардың кішкене денсаулықтары нашарлау, талмасы бар. Содан бұларға дәрігерлер дәрі беруі мүмкін да, талмасына қарсы анау-мынау. Сол дәрілерді Зүлфия мына Құндызға ем болсын деп береді ғой. Содан мына Құндыз түсінбей оны осындай жағдай болуы мүмкін да. Зүлфия ханым жақсы ниетпен бұларға жақсы болсын деп беріп жатқан дәрілер болуы мүмкін. Ол жаңа Зүлфия ханымды кішкене жақсы жағында не тейік те енді. Бірақ енді Құндыздың тағы бір әңгімесін естіп қалдым да, былай дейді да. Жаңа Зүлфия ханым мамасы, мама дейді екен да. Мама дейді, маған жаңа дәрілерді береді, мен ананы ішсем әлсіреп қалам дейді. Өлген адам сияқты болып қалам дейді. Яғни жаңа дәріні ішсем жаман сезінемін дейді да өзімді. Содан мен оны ішпеймін деп, осылай жанжал болды деп отыр да. Енді мына жерін өздеріңіз қарап көріңіздер. Жақсы жағында ойлап көріңіздер, жаман жағында ойлап көріңіздер. Жақсы жағын ойласаңыздар, жаңа айттым жаңағыдай. Жаман жағын ойласаңыздар, Құдай сақтасын. Не дәрі анау? Дәрі ма? Ұйықтататын бірдеңе ма? Әлсірететін бірдеңе ма? Құдай сақтасын да. Қой, жаман ойламай қойық. Бірақ Құндыздың сөзі жаңағыдай болып тұр да, бірде айтады. Зүлфия дейді қолымды байлаған, бірде Зүлфия емес, Зүлфия басқа біреулерге айтты дейді. Жаңа қасында адамдар болған да, Құндыз бен Назгүлден бөлек басқа адамдар. Соларға айтты, мына қолын байлаңдар деп айтты дейді. Сосын тағы бірде бүйтіп айтады, мама маған дәрі береді, ана дәріні ішпеймін деп, мен маманы ұрдым деп жатыр. Өздерің енді ойлап көріңіздер. Тағы не етейін деп едім.
жаңағы Құндыз бен Назгүл. Мана осы Зульфия ханым бар ғой, Зульфия ханым Құндыз бен Назгүлді қалай қамқорлығына алды. Сол кезден бастап бұл кісіні кішкене дұрыс емес ау деп ойлайтындар да болды да енді. Неге дейсіздер ғой? Құндыз бен Назгүл бұл кісінің қолына барды басында. Ол кісі тұрады да бізде бірден сбор ашады ғой әке жерде. Осылай бала жағым бар еді, қарап отқан. Банямыз кішкентай, баняны салу керек, үлкейту керек. Соған ақша керек деп сбор ашады ғой, ойлаңыздаршы. Басқа емес, Құндыз бен Назгүл қалай қолына барады, сразу сбор ашады. Сол кезден бастап бұл кісі кішкене біраз адамдарға ұнамай бастады да. Мына Зульфия ханым Құндыз бен Назгүлді пайдаланғысы келіп отыр ма, анау дейтін әңгімелер сол кезден басталған болатын. Одан кейін бір кезде Құндыз бен Назгүлдің телефоны жоғалды. Бұлардың жаңа әшекейлері, сырғасы жоғалды да. Сондай мутный моменттер болды енді. Содан бұл кісіні кішкене дұрыс қарамау, кішкене енді ұнатпайтындар да болды халық арасында. Что-то не то дейтіндер. Басқа біреуге бару керек еді дейтін әңгімелер сол кезден басталған болатын. Басынан бастап дұрыс болмады ғой. Тағы не етейін деп едім. Руслан Өтепбай Құндыз бен Назгүлге барды, видеосын көріңіздер. Жаңағы Құндыздың қол аяғы байланып аузы скотчталған фото тарады ғой, содан барды. Сөйтсе Құндыз бен Назгүлді қоя тұрыңыздар. Бұл кісінің Зульфияның қолында басқа да балдар бар да, бағып отқан. Сол балдарды ұрады екен да бұл кісі. Кішкентай қыздар, мұдаптардай кісі, 70-80 ел шығатын үлкен әйел, шашын жұлып отыр да, видеосы таратты. Руслан алып шығып жаңа видеоны Зульфияға көрсетеді. Мынау қалай не болды десе, Зульфия әке жерде ақталып отыр да. Мен қаншама бала шағаны қарап отырмын. Енді шынымен де бұл кісінікі қиын енді. Қалай енді, қай десем болады. Бір-екі баласын қарамайтын отбасы бар да. Ал мына кісі болса, өз баласы емес оның өзі. Жаңа елдің көмекке мұқтаж жандарды әкеп бағып отыр да. Қиын да, шынымен оңай емес та. Сол айтып отыр, осылай маған да оңай емес. Бір рет осындай болды енді деп ақталып отыр да. Бір рет осылай болған шығар деп. Жаңағы бала шашын жуып отыр да бір қыздың видеода. Айтады, тамақ далаға төгеді, итке береді, анау мынау дейді да. Сиіп қояды дейді да. Сөйтеді, осы бір ғана жағдай болды, бір ғана минусым болды. Кешіріңдер деп тұр ғой енді былай. Жақтап отыр. Сонда Руслан Өтепбай тұрып айтады да. Мен дейді, бұндай жағдай біреу ғана емес екенін дәлелдеп бере алам дейді. Және оны дәлелдеп бере алмасам, осы жерде бетіме түкіріңдер дейді ғой. Сөйтеді де тағы видеоны көрсетеді. Тағы сол балдарды қуып жүріп, ұрған видеоны көрсетеді ғой Зульфияның. Масқара, ана жерде жаман болды. Зульфия айтады да ана жерде. Ең басында бір видеоны көрсеткенде. Енді осындай бір жағдай болды енді деп өзінше ақталып кешірім сұрағысы келіп отыр ғой. Сөйтсе Руслан тұрады айтады. Бұндай жағдай бір рет қана болмаған дейді да. Бірнеше рет болғанын мен дәлелдеп бере аламын деп видеосын алып шығады ғой. Масқара. Одан кейін қысқасына Руслан Өтепбайдың видеосын көріңіздерші, каналына өтіп.